сәлеметсіз бе оқушылар 11 сынып биология сабағы тарау жасушалық биология сабақтың тақырыбы акуляр мен объектив микрометрді жасушалардың мөлшерін есептеуде қолдану дайындаған биология пәні мұғалімі түгелов ерлан әмитұлы оқу мақсаты жасушалардың нақты мөлшерін анықтау ал оқушылар мына сөйреткен азараударайық акуляр микрометрдің құрылысымен танысамыз бірінші тұрқы екінші есептеуші барабан үшінші диоптрилі нысаналы окуляр, төртінші микроскоп тумбосына бекітілген бұранда акуляр микрометр арнайы окулярдан тұрады онда окулярдың өрістік диафрагма жазықтығында бөлшектердің ұзындығы мен енін дәннің өлшемін қабаттың тереңдігін микроақаулардың көлемін анықтау үшін қолданылатын микрометрлік өлшеуге арналған шкалалары қосымша таңбалары бар шыны орналастырған микрометрдің ұзындығы 10 миллиметр әр миллиметр 10 бөлшекке бөлінген әр окуляр микрометр бүлшіктің құны 0,1 мм mm, тең жүз микрометрге дегенмен де микроскоптар бір бірмен ерекшелену мүмкін жасуша өлшемін өлшу үшін объект микрометр көмегімен калибрлеу жүргізілу керек ол өз кезегінде 1 мм mm сызғыш болып табылады әр 1 мм mm бірдей жүз бөлшекке бөлінген Объект микрометрдің әр бөлшегі ноль бүтін, жүзден миллиметр немесе 10 микрометрге тен. Ал енді оқушылар, өлшен бірлікті еске сүрек. 1 сантиметр тен 10 миллиметрге, 1 миллиметр тен 1000 микрометрге, 1 микрометр тен 1 миллион нанометрге ал енді оқушылар бірінші тапсырманы орындауға көшеміз кесте толтырамыз кестеде нанометр микрометр миллиметр дескриптор өлшем бірліктерін түсінеді оларды формула арқылы анықтай алады ал оқушылар келесі суретпен таныстырайын бұл жерде біз көріп тұрғандай өзіміз микрометрді көрсетіп тұр Міздерде жерде а мен белгілеп тұрған нысан микрометр б акуляр микрометр в микрометр г окуляр тор көзі суретте шкаланың арасындағы бір бөлігінің құны 0,1 мм болатын объект микрометр берілген объект микрометр әр бөлігінде окуляр микрометрдің 40 бөлігі сәйкес келеді Сондықтан окуляр микрометр бір бөлігінің құны 0 бүтін 25 мм немесе 2 микрометр болады. Ал балар келесі екінші тапсырман орындау көрсі кірсейік. Яшшаның 80 мм құрасы, ал ұлғайу 90 мұң есел күтілген болса, яшшаның нәқ өлшемі қанша?